Қашаған құлын қасқырға алғызбайды. Сол күндегі қазақ ауылының тірлігі сыпыра көшіп жүріп, алдындағы малына жайылым іздеумен шектелмеген. Ертеңін ойлаған қамкөңіл ел жақсылары жан сақтау әрекетімен қоса келешек өміріне рухани азық болар кәсіп іздеп, іңкәр көңілі тояттар, суаттар да қарастырған. Осы жолда қанағат көрген бір нұсқасы жасөспірім ұрпағының мұсылманша тілін сындыру. Шама шарқы жеткен ауылдар молда ұстайды. Балаларын ұрымтал жердегі медреседе оқытып жүргендер де аз емес. Баянауыл атырабындағы қалың елге осы үлгі дуан болған кезде-ақ тараған. Сол өнеге қазына қаражатына ағаштан қиылған алғашқы мешіт Баянауыл станицасында шаңырақ көтергенде-ақ етене болған. Алайда келімсек казак-орыстар өздері тұрақ еткен мекенде мұсылманшылық орталық болуын хош көрген жоқ. Ағаштан қиылған мешіт 1844 жылы тып-типыл өртеніп кеткен. Мұса Шорманов дуанбасы болған кезде сол жерге тастан қалатып, кең де еңселі жаңа мінәжатхана, ауласында бала оқытатын медресе үйін де тұрғызады. Мәшһүр Жүсіптің Мұса мырзаны жоқтаған қазанамасында дін шырағын жандырдың, баяндайын қалаға, медресе мешіт салдырдың, нұр балқып раушан жүзіңнен жұртыңның мейірін қандырдың дегені тегінде ақын пірадардың өз басынан кешкен жайт. Көпей перзенті сол медресеге 5 жасында 1863 жылы қабылданып үздік оқып, 16 жасынан былай өзі туған әулиелі Қызылтауда бала оқытуға кіріскен. Бірер жылдан соң Түркістанға барып, одан Ташкент, Самарқанд, Бұхараны кезіп, ақырында мұсылман жұртына атағы мәлім Көкілташ медресесінде 7-8 жыл ұдайы білімін көтеріп, Баянауылға саққа жігіт атанып есейген кезінде қайтып оралған. Өз ауылында медресе ашып бала оқытқан, өлең кітаптарын жазған, қазақ шежіресін толғаған, ел мен жер тарихын қағазға түсіріп, қолжазба жияр қара месіне тоғыта берген тамаша өнегесі Төртуыл жұртының үлкен-кішісіне үлгі боп тараған. Оқу білімнің тіршілікте қажет екенін Шорман бейдің ізбасар тұяғы тумысынан алғыр аса зерек Мұса мырза да көрсеткен. Оқуы тек өмір мектебі, би әкесінің түс қаладағы шақырып ауылында 2 жыл ұстаған Александр Лукин деген казак-орыстан үйренген жазу сызуының арқасында орыс тілін мектепсіз меңгеріп, өз араласқан патшалықтарымен тілмәшсіз түсінісіп, қазына қағаздарында өз оқитын білімдарлыққа жеткен. Соның арқасында 16 жасынан бастап болыс управителіне сайланып, одан әрі Баянауыл дуанына қазы, аға сұлтанның кандидаты болып жүріп, ақыры 15 жыл бойы 1869 жылдың аяғына дейін, яғни дуан тарағанша аға сұлтан міндетін үздіксіз атқарып, полковник дәрежесімен зейнетке шыққан. Әрине, орыс оқуына деген ділгірлікті Мұса Шорманұлы өз ұрпағына ғана емес, құзырындағы ағайын жұртына да таратқан. Мысалы, әр болысқа қарауындағы елден жыл сайын бірнеше баланы Павлодар мен Омбыға оқытып, қаражатын көтеруді міндет қылған. Шорман бейдің естияр ұрпағынан орыс тіліне үйреткен үлгісі заманы бір ру басыларына, сол уақытта атқа мініп ел билігіне шыққан игі жақсылардың бәріне де өнеге болып тараған. Шоң, Қазанғап билердің, Сүйіндік Айдаболдың, сол күндегі ірі шонжарлары Боштай, Айтпақы сияқты байларының ізбасар ұрпақтары Омбы қаласына барып, кейбірі одан да ұзап орысша білім алуға құлықты болған. Кейбірі Троицкийдегі мұсылман медресесінде оқыған. Сол үлгіні Сәтбай ауылының да жас құрақтай жетіліп келе жатқан жас толқыны да қызу қолдаған. Әлбетте, бастапқы жол жоба Сәтекеңнің ізбасар үлкені Имантайға түскен. Ауылда жүріп мұсылманша сауатын ашқан соң-ақ ол 1862 жылы 17 жасында Ту қияндағы салт атты жолаушыға 3 күндік жол Омбы шәріне аттанып, Әбдірахим есімді ғұламаның медресесінде 3 жыл дәріс алып, араб, парсы, шағатай тілдерінде кітап оқитын сауатқа жетеді. Орысшаға да тілі жаттығып аз-кем түсінік алған. Омбыда оқыған кезінде Шоқан Уәлихановпен танысып, жақын араласып, бір пәтерде біраз уақыт бірге тұрады депті академик Әлкей Хақанұлы Марғұлан. Қазақстан мектебі журналының 1969 жылы 4-ші санында жарияланған естелігінде.
Демек, Имантай жас жігіт күнінде Шоқан білімпаздың кімді болсын өзіне баурай білетін игі әсерін сезінген. Шоқанның ұшан теңіз білімдарлығына өмір бойы тәнті болып, өз ұрпағына сүйсіне әңгімелеуден жаңылмаған. Соған дәлел біртуар азамат 1865 жылы дүние салғанда, әкесі Шыңғыс төре Жетісуға марқұмның мүрдесі жерленген Алтын Емелге өкілетті топ аттандырғанда, мінәжат етушілердің санатында нағашы жұртынан да Шоқанның анасы Зейнеп, Шорманбейдің тұңғышы, бірнеше кісі қосылған. Алыс сапарға ықылас білдіргендердің бірі 20 жасар Имантай Сәтбайұлы. Имантай Сәтбайұлы омбыдағы 3 жылғы оқудан өзге мектеп көріп білім алмаған. Бірақ өз бетімен ізденіп білімін молайтудан өмір бойы жаңылмаған. Ескі тарих, шешендік сөздерге, өлең жырға, батырлық дастандарды тыңдауға ерекше құмар болыпты. Кейбір әндерді домбыра сүйемелімен өзі де көп көрім шырқаған деседі. Зарқұм, Қызылтабан Хасен, Шәкірат сияқты ұзақ қиссаларды әлденеше кеш жырлайтын дүлдір жыршыларды ауылына қонақ етіп сый-сияпат беріп құрмет көрсеткен. Жасырақ кезінде Имекең аңшылық, құсбегілік өнерді де меңгеріпті. Алайда ән жырды қастерлегендей ұзақ елікпеген деседі. Бәлкім өз ауылынан бұл өнердің Мағаз, өз ұрпағынан Әбсәлем, Бөкеш тәрізді хас білгірлері жетілген кезде құс баулып, тазы баптауды соларға артып, өзі қызықтаушы болып қалған. Жас кісінің Имекең алдынан өтуі оңай болмайтын. Тезге түскендей не профессорға емтихан бергендей сезім кешетін депті академик Әлкей Марғұлан. Ілгерде біз сілтеме жасаған естелігінде. Өйткені Имекең жастарға сын көзімен қарап, олардың болашағына зор ынта мен ден қойған. Бұл туралы мынадай оқиғаны еске түсіруге болады. 1916 жылы жаз күні Имекең мен Сәкең, Сәдуақас Мұсаұлы Шорманов әңгімелесіп отырғанда, екеуінің үстінде Қазанда оқып жүрген бір топ студент кіріп келеді. Олардың ішінде заң факультетін бітіргелі жүрген Мұқыш пен Базарбай бар. Студенттердің мінезі, сөйлеген өрескел сөздері Имекеңе ұнамайды. Ол кісі көзінің қырын Сәкеңе тастап, «Мырза, осы балалардың оқуы, білімі Шоқанның оқуынан қалай?» депті. Шоқанның оқуы бұлардан әлде қалай төмен. Ол тек қана кадет корпусын бітірді. Бұлар университет бітірейін деп жүр. Арасы жер мен көктей. Менің ойымша, бұлар мен Шоқанның арасы да жер мен көктей сияқты. Шоқанның ойына жете алмаса, бұлардың көп оқығанынан не пайда? Шоқан аз оқыса да көп тоқыған. Оның білімі, ойы бұларға қарағанда асқар таудай емес пе? Шоқан сөйлегенде кәрі де, жас та, білімпаз да оны тыңдауға құмартып, бар ынтасын салып құлақ түруші еді. Шоқанның қасында бұлар кім? Екі сөздің басын құрап сөйлей білмейді, ешкімді Шоқандай өзіне тарта алмайды, тек тірі болғай деп, ойшыл қарт сол кездегі жастарды қатты сынайды. Имекеңмен әңгімелесу бір ғанибет еді. Ол кісінің 18-19 ғасырларда қазақ даласында болған оқиғаларды жүйрік білуі, оны төндіре айтуы жас кісіні білім сарайына кіргізіп жібергендей әсер қалдыратын. Қазақ даласын ғылыми тұрғыдан зерттеу мақсатымен 19 ғасырдың екінші жартысында Баянаулыға келушілердің Шорман мен Сәтбай ауылдарына ат басын бұрмағандары кемде кем. Сөйтудің түп себебі өз заманының білгірі Мұса, оның үлкен баласы Сәдуақас, солардың қақ ортасында зерделі білімпаз Имантай Сәтбай ұлына жолығып сұхбат құру. Шоқан Уәлихановтың шығармалар жинағының бірінші кітабының 653 бетінде жоқтау жырларының үлгісі жазбасына мынадай түсінік берілген. Бұл нұсқаны Бұқар жыраудың ұрпағы, баянауылдық белгілі жыршы Құрекенің аузынан Имантай Сәтбаев 1880 жылы Потанин үшін жазып алған. Бұқар жыраудың осы жоқтауына белгісіз біреудің қазақ тіліне жазған хаты беріліпті.
Шоқан Уәлиханов бұл жырларды 1855 жылы қазақтың халық поэзиясының үлгілеріне қызығып жүрген шағында жазып алыпты. Имантай нұсқасы қағазға Шоқан жазбасынан 25 жыл кейін түскен. Екі нұсқаның да айырмашылығы жоқ. Көшірмелердің мәтін мен тілі бірдей. Кейбір шумақтар мен өлең жолдары бірін-бірі толықтыра хатталған. Сөйтсе де қазақ сөздерін нақтылап жазуы жөнінен Сәтбаев нұсқасы анығырақ. Шоқан Уәлиханов жазбасындағы танылмаған кейбір сөздерді ажыратуға кілт ретінде құнды болмақ. Имантай ақсақалдың бұл ғұмыр бойы тірнектеп жинаған әр алуан ізденістерінің бізге мәлімі, ал белгісізі қаншама. Мысалы, Қаржас руының ата таралымының қолжазбасы немесе Олжабай батыр Толыбайұлы дастанының, Сәтбаев көшірмесін қай қаладан қандай ескі мұралар қоймасынан іздейміз. Болмаса, 8-ші атасы Олжагелдіде қосылатын түбі бір қандас туысы Бұқар жырау Қалқаманұлының Имекең жинаған асыл жырларын. Бүгінде соның бәрі сыпыра жұмбақ жайттар. Кезінде орыс зиялыларына өз қолымен тапсырғандарының біразы сол білімпаздардың ұқыптылығымен ескі мұрағаттар қорына өткізілген. Кейбірінің ісі бар, тәубеделік. Ал өз қолында қалғанының тағдыры. Имекең өз жазбаларын арнайы сандықта ұстаған. Сол қойма ол кісі дүниеден озғанда өзге мұрасымен қоса үлкен баласы Ғазизге ауысқан. Рухани мұраның одан арғы шерлі тағдырын филология ғылымдарының докторы Имекең немересі Шәмшия-бану Қанышқызы Сәтбаева Сәулелі әулет кітабында зор өкінішпен. 1937 жылы НКВД қызметкерлері Ғазиз ағаны омбыда ұстағаннан кейін үйін тінтіп бірсыпыра кітаптарын, қағаздар салған бумаларын 3 жәшікке толтырып салып алып кеткен деп мұңая шертеді. Естелік иесі сол кезде 9 жаста, яғни алды-артына зердемен қарайтын шамада. Демек, ойда жоқта халық жауы болып шыққан бейкүнә жанның ескі кітаптары мен қолжазба қазынасы ескі өмірді көксеуші иесімен бірге құртылғаны айқын. Алайда бізге басқадай да ақиқат мәлім. Сатпай ауылы жастарының білімге құштар өнегесі құнарлы жерге түскен дәндей өнікті болды. Осы жолда бұл әулеттен озық оқыған зейіннің үлкені Әбікей еді. 1881 жылы дүниеге келген ол үлкен ауылдағы молда алдынан өткен соң-ақ омбыға аттанған. Сол шәрде жүріп орыс оқуына құнығып, 2 басқышты орыс қазақ училищесіне ілігеді. Одан соң тоқтап қалмай шалғай қала демей, Семейдегі мұғалімдер семинариясына оқып, 1908 жылы тамамдаған. Бұдан әрі жас білімпазды сайын даланың әр жерінде ашыла бастаған бастауыш мектептерде сабақ беретін алғашқы мұғалімдер қатарында көреміз. Әбікей Зейнұлының игі үлгісі Сәтбай қажының немерелеріне дарды. Жәміннің мағазы, Шол шаңырақтың ән әуен әлеміне әуей тұяғы Әбдікәрім де оқуды мұсылманша бастап, соңынан омбыдағы орыс мектебінде оқыған. Күндердің күнінде оқуға ынтығу кезегі Имантай ауылының өлкелі жердің құрағындай бойлап өскен жастарына да дариды. Ең әуелі Әбсәлем, одан кейін Қазиза мен Ғазиз Нұрым шешесі оюмен көмкеріп, әдемілеп тігіп берген боқшаларын арқалап, үлкен ауылдағы молда алдына жаяу жалпылап қатынай бастайды. Бұл болса қыстауға қонған қара күзден көктемге дейін жайлауға шыққан жас күндерде де үзілмейтін тірлік. Сәтбай атасынан бастап ауыл ағасы Имантай, өзге де үлкендер 7-8 жасқа іліккен бала атаулы мұсылманша хат танып, қасиетті Құранның бірнеше аятын жатқа білу парыз. Ал одан әрі оқуыңды қай тілде қанша оқысаң да талабың мен зейінің шешер әрекет. 1910 жылы аймақтық көші-қон басқармасы жүргізген қосымша санақ деректері жарияланған анықтама кітапта
Екі ауылдағы күллі Сәтбаевтар әулетінде 26 қыстау қора, ат жегіп шөп шабатын 3 машина, 3 тырнауыш, 53 арба мен шана болып, ал 4 түлік малдан 474 жылқы, 256 сиыр, 1240 қой, 111 ешкі мен 36 түйеге иелік кеткендігі нақты көрсетілген. Ауыл дәулеті бұдан 13 жыл бұрынғы санақ деректермен салыстырғанда айтарлықтай өзгермеген, сол деңгейде сақталған. Оның есесіне Сәтбаевтар өзімен көрші 4 түлігі қомақтырақ ауыл тұрғындарынан рухани жоғары деңгеймен дараланғанын аңғарасыз. Қажының 2 ауылында 1910 жылы 69 адам болыпты. Олардың 55 жастан асқаны 7 адам, 18 бен 55 жас аралығындағы 34, 18 жасқа дейінгілер 28 жас өспірім. Солардың ішінен 8 бала санақ жүрген жылы болыстық орыс-қазақ мектебінде білім алыпты. Көші-қон басқармасының есепшілері ресми хаттаған анықтамада Сәтбай әулетінің 21 адамы, яғни осы атадан тарайтын қомақты ұрпақтың әрбір үшіншісі орысша немесе мұсылманша сауаттымын, жаза да оқи да білемін деп нақты жауап берген. Бұл 20 ғасыр басындағы қазақ қауымы үшін сирек те тағылымы мол дерек. Имантай ақсақалдың жас ұрпақ тәрбиесіне талабы да аса қатаң болған. Ес біліп етек жиған бала ертелі-кеш ойын қумай, нақты қаракетпен айналысуға тиіс. Молдалыққа жалдаған адамдары да әсіресе шариғатшыл немесе шала сауатты дүмшелер емес, оқуы озық қалаларда медресе тамамдаған оқымысты жандар. Талабына қарай сұрауы демекші, алдындағы шәкіртке олар Құранның аяттарын сыпыра жаттатудан гөрі оқығанын ұғып, жазада білетін, сауатқа жетуін көбірек қадағалаған. Араб, парсы тілдерінде басылған кітаптарды оқу шәкірттердің бірінші парызы. Ал аятты мақамдап жақсы оқу екінші, үшінші жылдардың еншісі. Бір жайты анық. Обалдағы осы мектептен сауатын ашқан бірде-бір шәкірт кейінгі ғұмырында дін жолына құлай беріліп, молда атанып, басына сәлде салмаған. Көбі Имантай мен Әбіке ағаларына еліктеп, үлкен қалаларда білікті мектептерде оқуға құштарлық аңғартқан. Имантай бидің кенжесі Қаныш та мұсылманша тіл сындыру мектебінен қалыс қалмайды. Шәкірт бала ұстаз алдында тізесін бөгіп, жазу тақтайын көлденең ұстап, қағаз қарындашын сайлап, төмен қарап мөлеген қалыпта тым-тырыс отыруға тиіс. Молдекен кітабын қолына алады да, қарсы алдында қойдай жусаған балалардың бірін таяғымен түртіп, бәтшағар сен бастайсың дейді. Таңдау түскен байғұс бала тамағын кенеп, Молдекен қолына ұстатқан кітапты мақамдап оқи бастайды. Өзге шәкірттер біреу қуып келе жатқандай-ақ іле оны қостай жөнеледі. Сол-ақ екен, там үйдің іші жамыраған дауыстан у-шу болып күңіреніп шыға келеді. Ер көзінде болса, Қаныш бір күнде бұл үйде отырмас еді. Қарамұрынның басынан сырғанақ теуіп, болмаса құлатайын ерттетіп алып, екі ауылдың ортасында желмен жарысып жүруі хақ. Немесе Бөкештің оқу кітабын тізесіне қойып, тасқа басылған тердей қалың беттерін сипап, суреттерін тамашалау қандай қызық. Оның кітабы өзінікіндей емес, ерекше әдемі безенген, әсіресе суреттері керемет. Шауып бара жатқан құлын, жайқалған тоғай, сауыт киген орыс батыры айна қатесіз дәл бейнеленген. Оның мұғалімі өздерін оқытатын молдадай қатыгез емес, қолында таяғы да жоқ деседі. Қашан көрсең де, әйін, малай қазақ, менің мәктәбіме сен қашан келәсің деп күліп тұрады. Бірақ амал қанша, өзі соны білмейді. Әкесінің құзыры солай. Бөкеш бастаған ересек балалар Мырза ауылындағы бастауыш орыс мектебіне қатынайды. Олар атпен барады, ал өздеріне қар бірер жауғанша жөнді көлік тимейді. Екі ауылдың арасындағы жаяу жалпы малтығып жүреді. Қаныштың бірақ жолы болды. Ол оқуға барған кезде Обалда Троицкі медресесін тамамдаған.
Жұмаш Жолдыбайұлы есімді жас білімпаз молдалық еткен. Қазақ қауымында ол кезде мұғалім түсінігі енбеген. Болса да ондай жандарды өшетел немесе бұрынғыша молда деп атаған. Жұмаш молданың алдында қаныш 2 жыл отырады. Көп жылдар имекең тәрбиесінде болып, кіші ауылда өскен Тармзи Әбсәләмұлы Имантаев бұл жайында Қанкенің оқуға зеректігі сонда-ақ мәлім болған. Ол біз құсап ескі оқуды әлденеше қыс мыжыған жоқ. Сөзді де ежіктемей бірден оқып кетті. Мұхтасар мен Биданды арабша оқудың алғашқы басқыштары тез меңгерді. Сол себепті би атам оны молда алдында көп ұстаған жоқ деген куәлік айтады. Сол жылдарда кішкентай Қаныш тағы бір ұстазын дәріс алған. Әдетте бұл сабақ өз үйінде әкесінің алдында өтеді. Әмбе оның кесулі уақыты болмайды. Қысы жазы бірде екеуінің көңілі қалаған кезде жүреді. Балам, жыр сабағын ұмытпалық, кітабыңды әкел дейді әкесі. Былғарымен тысталған қалың кітапты құшақтаған Қаныш әкесінің алдына келіп отырады да, саңқылдаған ашық дауыспен оқи бастайды. Оқуы аса шатық емес, әредік дұрыс оқып отырмын ба дегендей күдікпен әкесіне жаутаңдап қарайды. Кейде әлде бір сөзге тілі келмей кібіртіктеп те қалады. Кітаптың тілі балаға аса ұғынықты емес, түркі шағатайша, кейбірі парсыша жазылған. Ақындардың есіміне бейтаныс: Руми, Сағди, Хафиз, Жами, Науаи. Сөйтсе де бұларды оқу молдекең алдында шарт жүгініп отырып Құранның түсініксіз аятын жаттағаннан әлдеқайда қызық. Көбіне оқитыны жүздеген бет ұзақ жырлар. Жүсіп Зылиқа, Ләйлә Мәжнүн, Гүлстан, Мың бір хикмет, Диуана Пәни. Әкесі солардың кейбірін жатқа біледі. Кенжесі әлде бір сөзді ажырата алмай ежіктей бастаса, тұтас бір шумақтарды жатқа айтып, солардың мазмұнын да қазақшалап түсіндіреді. Тек екінші қайтара оқығанда, қане балам, енді өзің айт деп сабырмен тосып отырады. Хауер, қорқу, үрейлену, пақыр, бейшара, әл-хәл деп Қаныш кібіртіктесе, әкесі жалмажан бір уақыт сәт мезгіл қас қағым деп сүйемелдейді. Осылайша бірде парсыша, кейде арабша жүретін сабақ талай күн, талай сағаттарға созылып, айлап жылдап жалғаса береді. Анығында жыр оқу жас шәкірт зеріккенше созылады. Бірақ оны зеріктіру де оңай емес. Баланың ұғымталдығы ғажап, небір қиын сөздерді, тұтас сөйлем шумақтарды екі айтқызбайды. Естіген сәтінде қағып алады. Оқуға құштарлығы да өзгеше. Білсем, көрсем деп ынтығып тұрады. Сыншыл әке перзентін әлде қызықтап, әлде болашағынан үміт күтіп, осы баламның зейіні бөлек, мұны анау-мынау жеңіл сөзбен шығарып сала алмайсың дейді екен. Әке еңбегі зая кеткен жоқ. Талапты шәкірт ескі заман ақындарының асыл мұраларын өз бетінше оқитын болды. Арада көп жылдар өтеді. Сауықтыру орнында жатқанда дос-жарандармен бас қосқан мәжілістерде, оңаша қалып ойға түскен сағаттарда Қаныш Имантайұлы парсы тілінде мақамдап сөйлеп кетер еді. Әдетте бұл қожа Хафиздің я Омар Хайямның ғазалдары болады. Қасындағылар аң-таң, қай уақытта оқыған, қалай үйренген. Шынында ол парсы араб ақындарының кейбір жырларын ғана білетін. Шаршаған, әлденеге қамыққан кезінде солардың мөлдір қайнарынан ләззат алып, бойын сергітіп, өзінше демалып отырар еді. Баланың өлең жырға, ән-думанға құштарлығын ауылдастары ерте аңғарған. Ауылға қонақ келсе, әсіресе домбыралы, қобызды меймандар топтан түсті ме, кішкентай Қаныш дегбірсіздене бастайды. Қиыла сұрайтыны қонақ кәде алу. Оның өтеуі ертегі жыр ән. Әкесінің бір тізесіне жайғасып алып, жыршының аузына қарап телміреді де отырады. Есейе келе өзі де бүкешке еліктеп домбыра шертетін болды. Үлкендер мадақтап, біздің Қанкежан да әнші болады, айналайын, айта ғой деп көтермелесе, шырқап та жібереді. Ақын жыршылардың айрықтағы кіші ауылға ат басын жиі бұрып, еру болуы кездейсоқ еместі. Тегінде бұл ауыл иесінің
ел сөзін ұстап би сайланғаннан бергі машық емес, бойына ежелден біткен қалыбы. Сөз өнерін құдірет тұтқан сері һәм сауықшыл қауымға ол құрметпен қарайды. Әсіресе шешен сөйлеп, ел шежіресін төндіре шерткен зиялылармен сұхбат құруға. Ал даулы іске билік айтқанда өзі де ескі билердің нақыл сөздерімен мақалдап сөйлейді. Әрнеге еліктегіш кішкентай қанышқа туған ағасы Бөкештің әуе өнегесі де айтарлықтай әсер еткен. Ғазекең келіні Шарипа Смағұлқызының ауызекі әңгімесінде ағатай қағазға өте ұқыпты кісі еді, әсіресе кітап жинауға, Семей мен омбыға жолаушылап барғандарда ақша беріп ылғи бір жаңа кітаптар алғызатын дегенді. Күн сайын бір беті ажырайтын күнтізбек алдырып, бірақ оны жыртқызбай өткен күннің бетін жіптің астына қыстырып қоятын. Сол бетке ауа райын, желдің бағытын жазып, жауын-шашын я боран келе жатқанын күн ілгері есептеп шығарып, ел жұрт